Так, бізде, в общем, тағы да бір газель автокөлігі. Бұл көліктің, в общем, толық жағын восстановить ететін боламыз полностью. Так, бұл жерде. Так, толық жағының жағдайы мынандай. Так, мына жерде вообще передатчик атымен жоқ. Аккумуляторға жалғанып тұрған провод мынау плюсовыйға. Так, сосын плюсовыйға шығатын бізде бір қара и сосын бір қызыл түстегі провод болу керек. Қара проводымыз бар, қызыл проводты бізде қиып тастағанда тікелей мына жерде стартердің релесін придумать етіп жалғап қойған. Так, и еще бұнда контактілері жанып кеткен. Так, в общем, айтқанда мына жақта мынандай проводтың жағдайлары. Қайсы қайда барып тұр, не болып жатыр, түсініксіз жағдайда проводтар үзіліп жатыр, қиылып жатыр. Так, бұл жердегі толық жағын полностью восстановить ететін боламыз. Так, салон жаққа дейін қолап келіп, салон жақтан аккуратно так шығатын боламыз. Қазір пока что бізге ештеңе түсініксіз жағдайда. Так, мына жақта бүйтіп проводтар кеткен, былай қарай. Так, бұлар біздің түсінігіміз бойынша печкеге барып тұрған проводтар, печке тікелей тартқан. Так, бұның как-то проводы жетіспей ма? Бізге так щиток приводты шешіп алу керек болады. Бұның астың жағында жатқан проводтар бір қарап өту керек болады. Содан кейін так блок передохранительді так шешіп алуымыз керек болады. Так, в общем, осы жерден бастап проводтарды қуалайтын боламыз. Так, мына бір штук передохранитель күйіп кеткен. Так, в общем, толық жағы каша болып жатыр. Кеттігенде ары қарай. Біз, в общем, проводтардың бәрін шешіп жатырмыз қазір. Так, мына жерде вот міне проводтардың бәрін алып шығып жатырық. Так, бәрін қиып, мынаның бәрін бұны қиған себебіміз бұның бәрін наконечниктері ауысатын болады. Так, сосын мыналардың бәрі, сосын басқа орындарға қатырылатын болады бұлар. Так, в общем, осындай жағдай пока. Мына жерден тоқтардың бәрін ажыратып алдық. Міне мынау тікелей стартердің релесі заводской олай болмайды. Заводской бұл қызыл провод салондық освещениеге және замок зажиганиеге жауап береді фарға. Так, в общем, моторный отсектің түгел проводын шешіп болдық. Так, бұл жақты бос қалдырдық. Так, түгел провод салонда жатыр. Келесі біздегі мәселе, мына тұрған блок передохранительдерді шешіп алатын боламыз. И сөйтіп, заводской өзінің штатный схемасына жүгене отырып, қайтадан жинап шығатын боламыз. Түгел проводтың изолентасымен ажыратып шығамыз. Бұл жерде проводтардың түстері де ауысып кеткен, сол түстің бәрін қолдан келгенше өзінің заводской светіне қайтадан келтіруге тырысамыз. Так, в общем, мәселе солай. Кеттігенде ары қарай. Так, в общем, біз полный проводны шешіп тастағанбыз. Так, енді, в общем, жаңадан қайтадан проводтар 0-ден бастап тартылып жатыр. Міне мына жақта біз уже мына жаққа массасын бекітіп, міне кез келген уақытта есіңізде болсын, кузовтан шыққан масса, именно кабинадан шыққан масса тікелей рамыға қатады. Осы рамыдан артқы габариттеріңіз сіздің масса алып тұр. Сосын сізде электрический бензин насос болатын болса, ол электрический бензин насосында бір жасап, бір жасамауына осы масса себепші болады. Так, массадан бастап жалғап келе жатырмыз. Міне мына жерде фар бөлініп шығады, и сосын поворотник, сигнал, туманка, бәрін осы заводтық күйіне ұқсатып, бәрін бір проводтың ішіне қалдырып бара жатырмыз. Міне мына жерден шыққан уже мына крылада тұрған поворотникке шығады. Так, мәселе осылай. В общем, бұл жерде тек қана екі проводпен әңгіме бітпейді. Так, мына жағында мына блок передохранителден келетін екі жуан провод, оны да қалдырып отырып біздер. Бұның біреуі дополнительно мына затқа стартерге жалғанады, и сосын фарға барады, ал екіншісі замок зажигания, печка, дворник деген сияқты заттарға барады. Так, енді біз осы жерде енді проводты бір санап өтетін боламыз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз штук провод, тоғыздың бәрі плюсовый проводтар бізде. Енді осы жерден бізде так майдың аварийный қызыл светі, содан кейін указатель майдың давлениесі. Так, одан кейін судың температурасын көрсетіп тұратын тағы бір провод. Так, содан кейін так газға и сосын бензинге тағы да осы проводтың ішіне тастап кететін боламыз. Бәрін зауыттық нұсқасына ұқсатып жинайтын боламыз. Так, в общем, біз бұл ұзын проводтарды, бүтін проводтарды қайдан алып жатырық деген кезде, так, міне бізде так Мерседес ешкі автокөлігінің артқы багажнигінен бастап алдыңғы капотқа дейінгі проводтарын жаңа разбордан барып шешіп алып келген болатынбыз. Не дегенмен бұл шетелдің провод, бұл бәрібір орыстікінің қасында жағдай жақсы болу үшін және в будущем дейді, ол болашақта тоқ жағынан мүлдем ақау шықпауы үшін біз осы вариантпен тоқ жағын жинап жатырмыз қазір. Так, бәріңізге рахмет. Роликті әрі қарай көріңіздер, тамашалаңыздар.